Халықаралық аралды құтқару қорының құрылғанына биыл тура 25 жыл. Осыған орай наурыздың 26-сында облыс орталығы мен Арал өңірінде бір қатар іс-шаралар өтеді. 1993 жылдың 26 наурызында орталық Азия елдерінің президенттері сыр өңірінде бас қосып, маңызды құжатқа қол қойғаны белгілі. Мемлекет басшылары Арал теңізі мен Арал маңының экологиялық сауықтырылуы мен аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуын қамтамасыз ету мәселелерін бірлесе шешу үшін халықаралық аралды құтқару қорын құрған болатын. Бұл орталық Азия халықтары үшін маңызды шешім еді. Сол себепті айтулы күн құрметіне орай аталмыш қордың 25 жылдығы сыр өңірінде салтанатпен аталып өтпекші. Шара аясында Арал теңізінің экологиялық ахуалы тақырыбында дөңгелек үстел өтеді. Оған ғалымдар мен белгілі экологтар қатысады деп күтілуде. Сондай-ақ Арал өңірінің кешегісі мен бүгіннен сыр шертетін фото, кітап көрмелері қойылатын болады. Президент саябағында ағаш егу шаралар ұйымдастырылады. Одан кейін бізде кітап Арал тақырыбына байланысты кітап көрмесі, одан кейін дөңгелек үстелі Арал экологиясына байланысты. Сонымен қатар режиссер Азимовтың фильмі болады. Жоқтау 20 жыл өткенде деген Асқар Тоқмағамбетов мәдениет үйінде өтеді. Осындай шаралар бізде облыстың Арал өңіріне үлес қосқан азаматтарымыз бар, облыс тұрғындарының бар, солардың қатысуымен осындай шаралар ұйымдастырылатын болады. Тікелей эфирде жаңалықтар. Аймағымызда 2-ші облыстық кәсіпкерлер форумы болды. Жиында бизнес ортада әкімшілік кедергілерді болдырмау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері талқыланды. Толығырақ Қоғам ТВ телеарнасындағы әріптестеріміз әзірлеген бейнематериалда. Дойник бизнестің сыбайлас жемқорлық көрсеткіштерінің рейтингісіне 2016 жылы Қазақстан өз көрсеткіштерін 12 позицияға жақсартып, 50 орыннан 41 орынға көтерілген болса, 2017 жылы рейтинг тізімінде 190 мемлекеттердің ішінде 36 орынды иеленген. Дегенмен бұл ақпарат елде пара алу мен құқық бұзушылық фактілері жоқ деген сөз емес. 2017-18 жылдың бүгінгі мерзіміне дейін ұйымдастырылған шаралар нәтижесімен бүгінгі күнге 14 қылмыстық құқық бұзушылық облыста анықталған. Олардың 13-ші сотқа жолданып, қазіргі уақытта 10 тұлғаға қатысты сот үкімі шыққан. Барлығы қылмыстық процесс барысында 20 кәсіпкердің құқықтары нақты қорғалған. Бұл бағыттағы жұмыстың тиімділігі ең бастысы бизнес өкілдерінің өздерінің азаматтық белсенділігіне тікелей байланысты. Құқық бұзуға көз жұмып қарамай кез келген оқиға туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің бірыңғай сенім телефоны арқылы хабарласуға болады. Сыбайлас жемқорлық тәуекелі басым саласының бірі құрылыс саласы. Өткен жылдары құрылыс басқармасы басшысының міндетін атқарушы және бөлім басшысы тарапынан орын алған қылмыстық сызба әшкере болған. Атап айтқанда, басқарма қызметіне құрылысы салынып жатқан нысандардың мониторингтеу тәртібінде қызметкерлердің бақылауға шығу кезіндегі әрекетінің қадағалау алгоритмі реттелмеген. Басқарма мамандары кәсіпкерлік субъектілерімен құрылысы салынып жатқан нысандарға шығып, мониторинг нәтижесін еш жерде тіркемей, парақорлық көзіне айналдыру мүмкіндігі туындаған. Осы олқылықты болдырмау үшін басқарма қызметкерлерінің нысанға шығу және құжаттарды тиісті тәртіпте ресімдеу бойынша нұсқауын әзірлеу туралы облыстық әкімшілікке ұсыныс енгізіліп, тиісті бұйрық қабылданды. Нәтижесінде кейінгі жылдары осы құрылыс саласында осындай құқық бұзушылықтың орын алуына түбегейлі тыйым салынды. Форумда агенттік пен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының арасында ынтымақтастық туралы келісімді жүзеге асыру бойынша жол картасы бекітілді. Жол картасы бойынша агенттіктің және оның аумақтық департаменттері Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесе 16 сала бойынша сыбайлас жемқорлыққа, құқық бұзушылық жасауға мүмкіндік беретін себептер мен жағдайларды төмендетуге және кәсіпкерлерді келтіретін әкімшілік кедергілерді жоюға бағытталған шараларды жүргізуге белгіленді.